Испания гран-призы адлы халқара турнирінде ғалебе қызанған қырым татары Европаның Юнан Рома күреші бойынша чемпионы Февзи Мамутов Киевге келді. Борисполь Авалиманында спортшымызны мили байрақлар еле туғанлары достве қырым татар файлеры қаршылады. Башта Февзи Мамутов Япониялы рақыбыны ене, сонра ЮАР темсельджісіні. Финалда вақтындан Эвел Фрэнк рақыбыны еніп, Испания гран-приз алтын медалыны елді әті. Украина спортшыны туғанлары ве достары қаршылай. Февзи дегені кибі ғалебесі бұқайын вақытта қырым татарларына қуандырмақ үшін бір себеп болды. Ақиқаттен бұ ярышлар пек қолай кечті. Әлбетті рақыплерім пек лайық еді. Ама нәтижесі бекленілгені кибі олды. Азырлық бар еді. Идманлар кечірілді. Ярышларының нәтижесі есе ішбу емекінің нәтижесідір. Февзи Мамутов 26 яшында. Қырымда дұғды. 8 яшында башлап күрешнен ұғраша. Бірінші ғалебіні 11 яшында Ақярда қазанды. Шынды спортшу 66 кило категориясында чықышларда бұлына. Аман-аман бұтын вақытыны күреш қаплапыла. Азырлық режимі вақытында күнді идманларға. Ән азындан 4-5 саат айырмақ керек. Ве спорттан ғайры, иқтисаси спортшу олсан, башқа бір шейіні түшініп олмасын. Мисалі чун, әркеске белі олған қырым татар тойларында тек 2 кере болындым. Февзи күзде Литванияда кечерілі жек дүния чемпионатына азырланымға әнді башлады.